Қарғалы аралындағы Аққайын балалар жазғы сауықтыру лагерінде 3-ші маусым басталды. Бұл кезеңде демалыс орны 210 бала тынығады. Алғашқы күндері мұнда педагогтар балғындарға табиғат аясында түрлі ойындар мен концерт өткізіп, көңілдерін көтерді. Міне балғындар сап түзеп, қазақ орыс тілінде ұрандатып, лагерь алаңқайына қарай бет алып келеді. 3-ші маусымның ашылу салтанатында олар Қазақстан Республикасының әнұранын шырқап, топ командирлерін тағайындады. Кейін олар күннің суығына қарамастан көңілдерін көтеріп, 16 бағдарламадан тұратын шағын концертті тамашалады. Жиын аяқталысымен жасы кіші балғындар жаурап қалмас үшін бірден жылы корпусқа кірді. Бұл үй өзге нысандардан ерек салынған, іші пешпен жылытылады. Дәретхана жуынады. Бөлмесі бар. Сондықтан мұнда 6-7 жасар ойын баласы алаңсыз отыр. Ал мына корпуста одан ерсектеулері 9 құмалақ, асық сынды қазақтың ұлттық ойын түрлерін жарыса ойнап жатыр. Мұнда олар спорттың 5 түрі бойынша өтетін алдағы спартакиадаға дайындық үстінде. Нұртөре Әбдімәжит лагерге алғаш келіп отыр. Десе де өзгелерден жатырқамай 3 күн ішінде қатарластарымен тез жарасып кеткен. Маған осы орман тазаласы ұнайды. Лагерь күшті, көп дос табып ойнайсың. Аққайын лагерінде 1-2 маусым жаздың жайма шуақ күндеріне тұспа-тұс келді. Сол себепті алдыңғы кезеңдерде демалған 410 бала үйлеріне жақсы көңіл күймен қайтыпты. Десе де педагогтар құбылмалы ауа райына қарамастан, балалар табиғат аясында жақсы демалуына барлық жағдай жасаймыз деп отыр. Буквально завтра мы открываем спартакиаду. Балалардың іші піспайды. Біз оларды өзгелермен жақсы араласу үшін топтық ойындарға тартамыз. Алаңымызда батут, түрлі аттракциондар жұмыс істеп тұр. Осы маусымда білікті тәрбиешілер жұмысқа тартылды. Бір маусым 12 күнге жалғасады. Осы аралықта балалар түрлі спорттық, мерекелік шараларға қатысады. Бәрінен бұрын оларға әсіресе мына аттракцион көбірек ұнады. Мұнда балалар көп-көп достар таптымын. Маған дискотека ұнады, бассейн көрдім, тағы да батут көрдім. Тамыз айының соңына дейін аталмыш демалыс орнында 1050 бала тынығады деп күтілуде. Сағыныш Марқашева, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.